Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Оқытушы Нұрбол Сайтбеков. Бүгінгі сабақтың тақырыбы жеңіл атлетикадағы граната лақтыру әдісінің үйрету тәсілі. Жеңіл атлетика спортының тағы бір саласы ол граната лақтыру. Лақтыру даярлығының жүйесіне енген жаттығулар балалардың организмін дамыта түседі. Лақтырумен айналысатын атлеттердің спорттық даярлық ерекшеліктерінің терең түсінуіне көмектеседі. Жүгіріп келіп лақтыру едәуір алысқа лақтыруға көмектеседі. Екінші жағынан қиындығы да бар. Сондықтан жүгіріп келіп лақтыруға бір орында тұрып лақтыруды меңгергеннен кейін көшу керек. Лақтыру үшін онша қатты жүгірмесе де болады. Өйткені қатты жүгірген сайын гранатты ойдағыдай лақтыруды орындау қиындау түседі. Жүгіретін жердің ұзындығы 8 қадам болады. Оның алғашқы 4 қадамы бастапқы белгіден бақылау белгісіне дейін, бастапқы және қорытынды бақылау белгісінен кейінгі сызыққа дейін белгілер болып бөлінеді. Бетті граната лақтыратын жаққа беріп, гранатаны оң қолды бүгіп, шамамен алғанда иектің тұсына ұстап лақтырушы жүгіруді сол аяқпен бастайды. Жүгіру қарқынның бірте-бірте үдете түсуі керек. Бақылау белгісіне оң аяғы тигеннен кейін лақтырушы жүгіру екпінін тоқтатпастан қолды артқа қарай бұру керек. Келесі қадамда бақылау белгісінен кейін үшінші қадам. Граната ұстаған қол аздап бүгіліп, дененің арт жағына жоғары көтеріледі. Лақтыру бір орында тұрып лақтырған сияқты осы жерден басталады. Граната лақтырудың жүйелілік. Бастапқыда гранатаны дұрыс ұстаудың тәсіліне үйрену керек. Содан кейін бір орында тұрып, тік нысанға тура жайлап лақтыруға кірісу керек. Нысанаға лақтыру қимылды дұрыс орындауды бақылауға жеңіл болады. Нысанаға лақтыруға үйренудің алғашқы кезеңінде лақтыратын жаққа қарай кеудені беріп тұру керек. Сол аяқ біраз алға шығарылсын. Дене салмағы бұл кезде көбіне оң аяққа түседі. Міне, осы қалыпта гранатаны лақтыру керек. Гранатаны лақтырғанда ол жоғарыдан төмен қарай айналатындай етіп жіберу қажет. Лақтыратын қимылын меңгеріп, яғни кеудені лақтыратын жаққа қарай беріп тұрудан қатты ышқынып лақтыруға машықтанған соң нысанаға дейінгі қашықтықты ұлғайту керек. Жүгіріп келіп лақтыруға тек бір орында тұрып лақтыруды меңгергеннен кейінгі ғана көшу керек. Жүгіріп келіп лақтырудың техникасы ең алдымен жүріп лақтыру арқылы үйренген дұрыс болады. Ең әуелі 2 адымдап, содан кейін 3 адымдап қолды дұрыс сілтеуді үйрену керек. Алдымен қолды сілтеуді және лақтыруды үйренгеннен соң жүгіруді алғаш адымдап босуды, оның ақырғы бөлігін ақырын жүру арқылы қатты жүгіруді үйрену керек. Бұдан кейін жүгіріп екпін алудың барлығын баяу жүгірумен орындайды. Бастапқы бөлігін ақырын жүгіріп, ал қорытынды бөлігін ақырын үдете жүгіру керек. Гранатаны лақтырған кезде оны сілтей лақтырып, қолдың басын граната айналып ұшатындай етіп ұстау керек. Теннис добы және граната. Студенттері жеңіл атлетика бөлімінде 150-ге салмақ доп және 500-700-ге салмақ граната лақтыру әдісімен үйренеді. Лақтыруда бұл екі снарядтың әдісінде бір-бірімен айырмашылығы болмайды. Жалғыз айырмашылық бұл снарядты ұстау әдісінде. Лақтыру әдісі келесіден тұрады. Допты немесе гранатаны ұстау, екпін, құлаш, лақтыру. Лақтыруды тоқтаусыз орындау керек. Снарядты лақтырудан кейін сызықты баспау керек. Лақтырушы шектеуші сызықты баспай алға оң аяқпен адым жасайды. Лақтыру әдісін меңгерген сайын қимыл амплитудасы үлкейеді. Кеудені артқа шалқайта және қолдың бұра оң аяққа дене салмағын салумен орындалады. Лақтыруларда қолдар мен аяқтардың қимыл әрекеттерінің үйлесімділігін сәйкестендіру ең қиын нәрсе болып табылады. Содан негізгі ықылас аяқтарының серіпке қозғалыстары және бойда алға лақтырушы қолдың тігінуді қозғалысымен кеудемен алға басу айналады. Қырғи қабақ, шынтақ бір жола жою, бір ердің қасынан жағдайы арқылы артқа ақырғы күшін зерттеуінде өтеге көңіл аудару керек.
Лақтыру кезінде жіберілетін қателер: доптың ұстауын өте қатты немесе өте нашар, леген және оң аяқ өте оңға бұрып шығарған, жартылай лақтырушы, қол тіктелеген денеден тарапқа лақтырушы қол ырғауда өте беріледі. Бас және кеуденің ырғауында солға шалқиды. Сол аяқ бекітіп ұстайды. Лақтырғыш нәтижеде не белде бүктіледі. Оң аяқ алға салынған сондықтан күшті мүмкін емес нормалы жасау. Тәжірибелік лақтыру, сабақтар, топтың ұстауы, аналар, осындай көптеген нелер тұр. Міне алдарыңызда суретте көрсеткенде, міне граната лақтырғанда екпіндегі соңғы 5 адымды. Бірінші, екінші суреттерде аяқтарын алға қарай серпіп басып, екпін, сермеу, қайшы адымды лақтыру, лақтырудың жүріспен орындалуы керек, тоқтаусыз деген сияқты. Міне алдарыңызда тұрған тағы да суреттегідей күшті және иілгіштік дамытатын кейбір арнаулы жаттығулар. Осы жаттығуларды көбірек орындау қажет. Жаттығулардың алдында. Содан соң негізгі ықылас аяқтардың серпіше қозғалыстары және бойды алға лақтырушы қолдың тізгініңізді қозғалысымен кеудемен алға басуға айналады. Жалпы міне өзіндік жұмыстарды тоқталатын болсақ, яғни 13 қадаммен тұр. Лақтыру бұл кеңістікті снарядтың орнын ауыстыруын табиғи әдіс. Екіге лақтыру фаза есебін іздеме біріншісінде. Екіншісінде лақтыру фазаларды динамикалық және кинетикалықтар көрсеткіштер. Төртінші снарядтың ұшу қашықтық ықпал ететін факторлар. Бесінші снаряд жоспарланған лақтырулар техникасының ерекшеліктері, жүгіре басып және түртікмен. Алтыншы жаттығу жұмыстарының бағыттандалғандығын бір түрлері. Күшті және иілгіштік дамытатын кейбір арнаулы жаттығулар. Оңай атлеттердің жаттығу процесі және жарыс қызметімен орын және басқарудағы дәрігерлік және педагогикалық бақылаулардың рөлі. Дәрігерлік және педагогикалық бақылау, оңай атлеттің тәртіптері, қажу және әбден жаттығу, жаттығу және жарыс қызметке әзірлеуі, жарыс қызмет шарттарындағы организмнің потенциалдық мүмкіндіктерінің іске асыруы, жарақаттан алдын алу. Осымен бүгінгі біздің қысқаша дәрісіміз аяқталды. Оқытушысы Сайтбеков Нұрбол.